Бүгін Алматыдағы Алмалы аудандық сотында синоптик компаниясы мен сол мекеменің директор орынбасарының ісін қарау жалғасты. Қытайдан келген жұмысшыдан не себепті еңбекақым 10 есеге аз деген Руслан Қожахметке өткен сот отырысында компания адвокаты өз келісіміңізбен деген болатын. Еңбек келісім шартына да қол қойғансыз деп құжаттың көшірмесін көрсеткен еді. Екі тарапта да бір құжаттың екі нұсқасы табылғаннан кейін судья бүгінгі отырысқа компания адвокатынан келісім шарттың түп нұсқасын жеткізуді талап еткен тін. Жауап беруші тарап менің жұмыс бойынша жеке құжаттарымның бәрін алып келді. Оның ішінде еңбек келісім шартының түпнұсқасы бар. Онда мен ұсынылып отырған жалақыға келіспеймін деп қол қойған. Олардың жалған құжат жасағаны белгілі болды. Бірақ өздері сол қағаздарда менің жеке ашып көруге құзыретім жеткілікті екенін ескертіп, өзі салып қойған деді. Жұмыс берушімнің үстінен шағым түсірген кезден бастап, олар менен компьютер, жұмыс бөлмемнің кілті сынды заттарымды алып қойған болатын. Это слово присутствовало. Сот үзілісі кезінде бір құжаттың екі нұсқасы қайдан пайда болуы мүмкін деген сұрақты компанияның заңды өкіліне қойған едік. Алайда адвокат ол мәселе бойынша болжамдарын қазірше сот алдында ғана айтатынын жеткізді. Біз өз тарапымыздың талап етілген құжаттардың бәрін сотқа келдік. Ал өзіміздің күмәндар мен болжамдар басқа мәселе. Бұл жайында сот үкімінен кейін пікір беретін боламын. Халықаралық мұнай сервис компаниясының директор орынбасары құқықтық органға жұмыс берушісі бірнеше заң бұзушылықтар жасады деп үш түрлі шағым арызын жазды. Бірінші жалақы мәселесіндегі алалаушылық, Қытайдан келген жұмысшылардың бейресми директордың жалған дипломмен Қазақстанда заңсыз жұмыс істеуі және компанияның Алматыдағы кеңсесінде бейресми директордың өзіне тұра ұмтылып қолын жарақаттағаны бойынша. Ал бүгінгі сот отырысында жауап беруші тарап Русланға қол көтерген азамат біздің компанияның қызметкері емес дегенді айтты. Арызданушы болса соттағы дәлелдер мен дәйектер сенгенмен кей жағдайларға қарап әділ үкім шығарылмай қалама деп алаңдайды. В ходе судебного заседания сот барысында прокурордың сұрақтары мен іс-әрекеттеріне қарап басқаша қызығушылығы барын байқадым. Бұл прокурор осыған дейінгі дәл осы компаниямен болған сот отырыстарына қатысып, маған көптеген шектеулер қойған еді. Присутствовала на заседании по-другому. Осыған дейін заңгер Руслан Қожахмет сотта құқығым қорғалмаса, Қазақстан азаматтығынан бас тартамын деген болатын. Келесі сот отырысы қыркүйектің 9-ына белгіленді.